Бүгін облыс әкімі Нұрлан Ноғаевтың төрағалығымен өткен аппараттық жиында тамақ өнімдердің бағасын өсірмеу және Қазақстан Республикасы президентінің тапсырмаларын орындау мәселелері қаралды. Жиында кәсіпкерлік және сауда басқармасының басшысы Жанна Тоқбаева азық-түлік бағасын тұрақтандыру үшін биылғы жылы атқарылатын шараларға тоқталды. Біріншіден, азық-түлік тауарларына бағаның өсуіне орай әлеуметтік шиеленісті болдырмау үшін қалалар мен аудандар әкімдерінің инфляциялық процестерге жауапкершілігін күшейту. Сонымен қатар, қалалар мен аудандар әкімдері қоғамдық пікір көшбасшыларын қоғамдық бірлестіктерді сондай-ақ мүдделі мемлекеттік органдарды тарта отырып халықтық бақылау штабын құру. Екіншіден, әлеуметтік маңызы бар азық-түлік тауарларына бағаның негізсіз өсуіне жол бермеу бойынша бөлшек және көтерме сауда ұйымдарымен меморандумға отыру. Үшіншіден, азық-түлік бағасының өсуіне жедел әрекет ету үшін колл орталықтарын құру. Төртіншіден, жаңа бастамалардың сондай-ақ азық-түлік қауіпсіздігі саласындағы инвестициялық жобаларын жоспары жасалып, оны орындау. Бесіншіден, әлеуметтік маңызы бар азық-түлік тауарларын өткізу бойынша сауда нүктелерін ұлғайту. Бұдан басқа, облысты дамытудың кешенді жоспары әзірленіп, онда азық-түлік қауіпсіздігін қамтамасыз ету бойынша шаралар енгізілді. Бүгінгі дейін атқарып келген механизмге өзгеріс енгізілді. Яғни аудандардағы ауыл әкімдерінің тікелей жауапкершілігін арттыру бағытында. Осы жүйені жүзеге асыруды аудандардың, қалалардың әкімдеріне тапсырамын. Бұрындары кәсіпкерлік басқармасы ғана осы мәселемен айналысатын болды. Қазір барлық бұрындары тек ақпарат жинап отыратын, қазір ықпал етуіміз керек. Тауардың бізге облысқа келгеннен бері тұтынушыға жеткенге дейін тізбектің барлығында бақылау жүргізу керек, сол жерге ықпал ету керек. Көтерме саудада жеткізуші транспорт бағасы, қоймадағы мәселе, дүкендердің сөрелеріндегі мәселелерге көңіл аудару керек. Шекті баға ұғымын тиімді пайдалану керек. Және заңда көрсетілген 15%-ден артық болмау керек қосымша құны көтерілетін. Сондай-ақ жиында энергетика және тұрғын үй коммуналдық шаруашылық басқармасының басшысы Қартбаев Бердібек Каспий су тұщыту зауытын жаңғырту жобасын іске асыру бойынша ақпарат берді. Өткен жылы мемлекет басшысының тапсырмасына сай Ақтау қаласында Каспий су тұщыту зауытын қуатын 2 есеге арттырып, тәулігіне 40,000 текше метрге дейін жеткізудің екінші кезеңі басталған болатын. Басқарма басшысының айтуынша, құрылыс жұмыстары кешіктіріліп жүргізілуде, өңір басшысы халық үшін аса қажетті жобаны іске асырудың баяу жүріп жатқанын сынға алды. Нұрлан Ноғаев барлық деңгейдегі әкімдердің елді мекендерді сумен қамтамасыз ету жөніндегі жобаларды іске асыруға жеке жауапкершілігін белгілеуді тапсырды. Аппараттық жиын қорытындысы бойынша облыс әкімі жауапты тұлғаларға бірқатар нақты тапсырмалар берді.